Балалар, біздің ұлттық құндылықтарымыз бар, балалар. Ұлттық тағамдар, ұлттық киімдер, ұлттық ойындар, ұлттық салт-дәстүрлеріміз және ұлттық аспаптарымыз жатыр. Ал қараңдаршы, біздің ұлттық тағамдарымыздың бастарына қайталап кеткен бешбармақ, торт, қазы қарқыт жылшаямыз бар екен, қымызымыз бар екен, дұрыс айтасыңдар. Ал ұлттық киімдерімізге балалар, қараңдаршы, ерлердің киетін тымағы, қыз келіншектердің киетін сәукелесі, ерлер тақиясы, қыздар тақиясы, көйлек, апаларымыз киетін кимешек, шапан, әкелеріміз, аталарымыз, аналарымыз камзол, аталарымыз етік, ал бабаларымыз кебіс киеді екен. Ал ұлттық салт-дәстүрлерімізге ең бірінші бізде атамыз бізге бата береді екен. Сырға салып қыздарымызды ұзатамыз. Бөпеміз нәресте дүние есігін ашқанда оны бесіктен саламыз. Нәрестеміз өсіп 1 жасқа толғанда оның тұсауын кеседі екенбіз. Одан кейін бала мектепке жаңадан барған кезде оны атқа отырғызады екен, балалар нағашылары ат алып береді екен. Ал енді ұлттық аспаптарымызға біздің ең екінші домбырамыз бар. Сосын қобызымыз, жетіге, аса таяғымыз бар екен, дауылпазымыз бар. Ал енді ұлттық ойындарымыз қараңдаршы балалар, қандай керемет ұлттық ойындарымыз бар. Көкпарымыз бар, алтыбақанымыз бар. Ханталапай балалар, бұл асықпен ойналатын ойынның бір түрі балалар. Арқан тартыс, күш сынасады. Қыз қуып, бұл бізде қыз қуып жүріп ойналатын, аттың үстінде ойналатын ойынның түрі. Ал енді балалар, бізде көрші ауылда алғыс күні болады. Сонда барып ұлттық ойындар ойнағыларың келе ме? Асықпен түрлі ойындар ойналып жатыр. Сонда біз Ханталапай деген ойын түрімен танысамыз. Жарай ма балалар? Жарайсыңдар. Енді бәріміз Ханталапай ойын ойнауға барайық. Ал саламатсыздар ма балапандар? Бүгінгі алғыс айту күніне орай қазақтың ұлттық ойыны Ханталапай ойынын білесіңдер ме сендер? Балалар, Ханталапай ойыны асықпен ойналады. Асықтың барлығы бірдей болады да, бірақ ішінде бір ғана асық қызыл болады. Ол қызыл асықты хан асығы дейді. Ортаға талапай ау талапай, ойын басталды, алақай деп шаш жібереді. Балалар барып соны жинап алу керек. Кім ең бірінші қызыл хан асығын алған бала, сол жеңіске жетеді балалар. Түсіндік қой ойынның шартын балалар, иә? Талапай ау талапай, ойын басталды алақай, хан талапай. Орнымызға отырамыз балалар. Ал енді қараңдар, қызыл асық кімде? Міне жеңіске жеткен хан асығын алған бізде Өркен екен. Жарайсың, жеңіске жет. Ал енді кімнің қолында неше асық санап көрейікші? Менде 2 асық. Ал балақайлар, жаңағы жинап алған асықтарымыздың бәрін мінекей бір тізбектеп бәрін жинақтап шықтық. Енді хан асығымен сіздер ойын сертіне шығып, шеңбердің сертіне шығып, тізбекте тұрған асықтарды атуымыз керекпіз. Егер былай, онда сендер жеңдіңдер. Түсінікті ма? Түсінікті, иә балапандар?